Түркістан облысында тасқынға тосқын шаралары пысықталды. Облыс аумағында күз көктемгі су тасқыны кезеңіндегі төтенше жағдайлардың алдын алу, тасқын суларды қауіпсіз өткізуді қамтамасыз ету жұмыстары жоспарға сәйкес жүргізілуде. Бұл бағытта 20 іс-шараны жүзеге асыру үшін облыстық бюджеттен 2 миллиард теңге бөлінген болатын. Маңызды мәселе облыс әкімі Дархан Сатыбалдының бақылауында. Облыс әкімі топан су қай жерімнен тап келеді деп болжамай, жауаптыларға нақты сақтану шараларымен айналысуды мықтап тапсырды. Барлық дайындықты мерзімінде орындауды ескертті. Бүгінгі күнде жол картасы аясында 11,2 шақырым арна түзету және жаға бекіту жұмыстары жүргізілді. 1,4 шақырым арнаның жағасы тас салынған гебион сеткасымен қапталды. Сонымен қатар облыс аумағындағы соңғы жылдары орын алған су басу жағдайларын ескере отырып, облыс әкімі Дархан Сатыбалдының тапсырмасымен 24 инженерлік іс-шарадан тұратын 2023-2024 жылғы қыс көктемгі су тасқыны кезінде дайындықты жүргізу бойынша атқарылуы тиіс инженерлік іс-шаралар жоспары бекітілді. Қазіргі таңда аталған іс-шаралардың екеуі Бәйдібек, Сарыағаш аудандарында толығымен аяқталып, Түркістан, Келес, Мақтарал, Ордабасы, Сарыағаш, Сауран және Төлебе аудандарында тиісті инженерлік жұмыстар жүргізілуде. Қазір іс-шара барын тағы да бір нақтылап шығыңыздарда, бізде осы 42 айдың соңына дейін бітіріп тастау керекпіз. Күзге қалса ертең күн батып қалады, техника жүре алмайды, тағы басқа болып қалады. Енді шеге сіздер білесіздер ғой, соны неге айтпайсыздар? Айтып отқан нем, жалпы анау арықтар тазы бірденке деп. Неше іс-шарада бекітілген Қазығұрт бойынша мысалы үшін? Не жасау керек? Егер де тағы да бірденке болатын болса, онда сіздер жауап бересіздер. Төтенше жағдайлар департаменті. Келістік қой? Түсінікті. Ертең күн анау болып қалды, мынау болып қалды деп отырмаңыздар. Биыл дайынсыздар ғой су тасқынға. Бәрін жазып қойыңыздар неге протоколға дайынбыз деп айтқандарын. Барлық әкімдер біледі былтырғы жағдайдан кейін қай жерде проблема. Мынау Сарыағашта бар, Келесте бар, Бәйдібекте бар, қай жерден ағып баратын су тасқын кезде. Соған дайын болыңыздар. Біз мынау іс-шара бойынша ондай болса тағы да бір қарап шығамыз. Төтенше жағдайлар сіздер қараңыздар. Толассыз жауған нөсер жауын салдарынан былтыр бірқатар ауданда шекелеген үй аулаларын су басып қалды. Сырдария өзенінің бойындағы елді мекендерді су басу қаупінің алдын алу үшін жүргізілген жұмыстар нәтижесінде 5 ауданда 43 елді мекеннің су басу қаупі жойылған. Су тасқынына қарсы іс-шаралар республикалық жол картасына 2023-2024 жылғы қыс көктемгі су тасқыны кезеңіне дайындық жүргізу бойынша атқарылуы тиіс инженерлік іс-шаралар жоспарына және Түркістан облысының аумағында 2023-2024 жылғы күз-көктемгі су тасқыны кезеңіндегі төтеншелердің алдын алу, тасқын суларды қауіпсіз өткізуді қамтамасыз ету іс-шаралар жоспарына сәйкес жүргізілуде. Қысқаша тоқталып өтетін болсам, өзіңіздің қолдауыңызбен, Дархан Амангелдіұлы, ағымдағы жылы 2021-2023 жылдарға арналған су тасқынына қарсы шаралар жол картасындағы 20 іс-шараны жүзеге асыру үшін облыстық бюджеттен 2 миллиард жуық теңге бөлінген болатын. Ағымдағы жылдың мамыр айынан бұл жұмыстар басталып кетті. Қазіргі уақытта 4 іс-шара аяқталып отыр. 11 іс-шара бойынша тиісті жұмыстар атқарылуда. Ал енді қалған 5 іс-шара бойынша жұмыстар суғару мерзімі аяқталғаннан кейін 42 айында бастау жоспарланып отыр. Жалпы бүгінгі күнге жол картасы аясында 11,2 шақырым арна түзету және жаға бекіту жұмыстары жүргізілді. 1,4 шақырым арнаның жағасы тас салынған габион сеткасымен қапталды. Жыл соңына дейін 19 іс-шараны аяқтау жоспарланып отыр. Тек бір іс-шара ғана ауқымдылығына байланысты кейінгі жылға өтеді. Яғни Қараспан су торабындағы жүргізілетін күрделі жөндеу. Сонымен қатар облыс аумағындағы соңғы жылдары орын алған су тасқыны жағдайларын ескере отырып, және аудандық қалалық әкімдіктермен келісілген түрде өзіңізбен 24 инженерлік іс-шарадан тұратын 2023-2024 жылғы қыс көктемгі су тасқыны кезеңіне дайындықты жүргізу бойынша атқарылуы тиіс инженерлік іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Қазіргі таңда аталған іс-шаралардың екеуі толығымен аяқталды. 7 іс-шара бойынша тиісті инженерлік жұмыстар жүргізілуде. Ал қалған 15 іс-шара бізге беріліп отқан мәліметтерге сәйкес енді басталады деп отыр. Түркістан облысының аумағында 23-24 жылғы көктемгі су тасқыны кезеңіндегі төтеншелердің алдын алу, тасқын суларды қауіпсіз өткізуді қамтамасыз ету іс-шаралар жоспары бекітіліп,
мерзімінде орындау үшін тиісті мекемелер мен қала аудан әкімдіктеріне жолданып, қазіргі таңда орындалу бақылауға алынған. Қазіргі таңда су қоймаларындағы жағдай тұрақты. Жоспарға сәйкес толықтай суғару мерзімі аяқталғаннан кейін комиссиялық түрде құзырлы мекемелердің мамандарын қатыстыра отырып, зерделеу жұмыстарын жүргізіп шығатын боламыз. Қорытындысы бойынша өзіңізге ақпарат ұсынылатын болады. Тағы бір тоқталатын нәрсе, биылғы жылы Қапшағай су қоймасы күрделі жөндеуден, Майдантал, Ырмақ өзен су қоймалар ағымдағы жөндеуден өтуде. Ащы, Бөген, Қосқорған, Майдантал су қоймалары мен Көксарай су реттегішін күрделі жөндеуден өткізуге қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Облыс әкімі су жүретін арық-атыздарды ашу бөгеттердің сапасын тексеру, су бөгеттеріндегі ылғал мөлшерін дер кезінде реттеу, өзендер мен каналдардың табанын тазалау сынды шараларға баса назар аударуды тапсырды. Халықты су тасқыны мен селден қорғау шаралары Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының жеті бақылауында. Келес өзенінде жүргізіліп жатқан арна түзету және жаға бекіту жұмыстарын төтенше жағдайлардың алдын алу мақсатында сондай-ақ Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының тапсырмасымен Келес ауданы аумағынан өтетін Келес өзенінің 12 жерінен су арнасын бұру жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда Қошқарата ауылдық округінің Ұшқын, Мақташы ауылдары мен Бірлесу ауылдық округіндегі 28 гвардия мен Абай ауылы аумағындағы Келес өзеніне құятын арықты қайта қалпына келтіру және түзету жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар жалпы ұзындығы 90 шақырымға жуық аралықты құрайды.